Қостанайлық кәсіпкер Қауез Нұрахметов географиялық нұсқаманы алғашқылардың бірі боп еленген. Ол басқаратын Медовый дом кезет кәсіпорны бал өндірумен, сатумен және қайта өндеумен айналсады. Остан 13 жыл бұрын қызметін бастаған ұйым бүгінде еліміздегі 500-дік кәсіпорын құрамына енген. Тауарын 7 қалаға жеткізеді. Кәсіпкердің сөзінше, куәлікті алуға 3 айдай уақыт кеткен. Құжат жеке кәсіпкердің өндіріс ауқымын кеңейтіп, өнімді Қостанай өңірінің бренді ретінде таныстырды. Понимая о том, что вот біздің басты мақсатымыз қостанайлық тауарды республика көлемінде таныту. Алтай балы, Шығыс Қазақстан, Башқұрт балы деген атауды жиі естиміз. Дәл солай жергілікті өнімді бренд ретінде қалыптастыруды мақсат қылдық. Жергілікті тұрғындарымыз осылай оны Баян Сұлу шет мемлекеттерге барғанда сыйлық ретінде апара алады. Бұл біз үшін өте тиімді. Географиялық нұсқама зияткерлік меншіктің жаңа объектісі. Ол белгілі бір аумаққа тиесілі тауардың шыққан жеріне байланысты беріледі. Себебі еліміздің әр облысы өзінің аумағында өндірілетін өнімдермен ерекшеленеді. Мәселен, апорттың отаны Алматы, Қызылорданы күрішке бай өнір дейді. Қостанай облысы болса, ауыл шаруашылығы саласы дамыған, өндіріс ауқаты жоғары өнір. Бұл ретте кәсіпкерлер тауарды тіркеп, оны жеке өнім ретінде танытуға мүмкіндігі туып отыр. Ең біріншіден бұл осы тауарлардың авторлық құқығын, зияткерлік құқығын қорғауда маңызы зор. Екіншіден бұл тек қана Қазақстан емес, әлемдік нарықта да бұл тауарлардың танымалдылығын арттырады. Және тағы да бір маңызды жағдай бұл біздің өңіріміздегі Қостанайдағы туризм саласын арттырады. Бізге осы инвестицияның тартымдылығын арттырады. Географиялық нұсқама ауыл шаруашылық тамақ өнімдеріне қол өнер мен өнеркәсіп өнімдеріне қолданылады. Тауарды географиялық нұсқама ретінде тіркеу үшін Қазпатент сайтына кіріп, өтініш тастау қажет. Бүгінде өңірдегі 5 кәсіпкер географиялық нұсқама алуға өтініш білдірген. Валерий Тощик, Қарагөз Мақатова, Алау.